Жұмыстасың ба, Тимур? Тимур, мен қазір личный прием жасап отырмын да. Алдымда менің Айтбекова Айгүл деген азаматша отыр, мынау Молотовта, Құмтиында ше. Төрт баласы бар екен, өздері мына қоғамдық жұмыста істейді. Сол жерге көшіп барған екен, бір жылдан асқан ғой деймін. Сендердің тараптарынан көмек беру керек, ана үйге құжаттарын бәрін енді бітірген екен, кредиттен кредитте, в общем, жағдай мәз емес. Иә, соны сен өзің қолыңа ал да, сол газын кіргізіп көмектесші. Так, адресі Құмтиын ауылы, Әбден көшесі 13, дұрыс па? Әбден көшесі 13. Телефонын жазып алшы, кім, Тимур. 8 747 891 35 31, сондай ғой? Аха, 35 31 аяғы, менің нөмірім. Осыны бақылауға ал да, аяғына дейін жеткізіп берші. Мына қыстың көзі қырауда, өзің көріп отырсың ғой. Енді бұл кісілерге қол ұшын бермесек болмайды, әйтпесе келмейді ғой біздің алдымызға. Иә, сондай варианттарын қарастырыңдар, одан кейін міндетті түрде баяндап айтыңдар.